Армысыздар, құрметті жерлестер, 15-ші сәуір Қозы-көрпеш Баян Сұлу ғашықтар күнімен барлығыңызды шын жүректен құттықтаймын. Қазақ даласының өзіне тән жазылмаған заңдары бар. Түбіміз түріктен тараған қазақ тарихында Қозы-көрпеш Баян Сұлу, Қыз Жібек, Еңлік Кебек, Арғы Алтай сақарасында Салиха Сәмен қатарлы жыр дастандар ел аузында аңыз боп таралып, ғасырдан ғасырға жетіп, бүгінге дейін жаңарып, жасарып, ұрпақтардың үлгі тұтарлық үлкен символына айналған. Осылардың ішіндегісі ең шоқтығы биік осы Қозы-көрпеш Баян Сұлу. Бұдан 2000 жыл бұрын өмір сүрген ғашықтардың сол дәуірдегі қатыгез тағдырға мойын сұнбай, қараңғы қоғамға қарсы тұрып, адал махаббаттың жолында жанын берген ерлігі баяндалады. Қозы-көрпештің ауыр сындарға төтеп беріп, өз сүйгеніне бас тартпай адал махаббат жолында ерлікпен қаза болған, намыс пен қайсарлықты, ұлылықты ту еткен қазақ азаматының тұлғасы. Ал Баян Сұлу образы қазақ қыздарының даналығы, даралығы, ақылдылығы, тәкаппар сұлулығы, махаббат жолында да өлімнен қорықпайтын үлкен ерлігі үлгі болған. Бұл дастан өзге тілдерге аударылып, талайды тамсандырған махаббат жауһарына айналған. Махаббат тазалығы жоғалған жерде ұлт болашағы бұлыңғырланады. Сондықтан бүгінгі жаһандану заманында жастарымыз осы ғашықтардың жыр дастанын оқып, жаттап, жадында сақтап, үлгі өнеге алып, жаңғыртып, бізден кейінгі ұрпақтарға жалғастыру біздің ата-бабал аралындағы үлкен борышымыз деп білемін. Ғашықтар күні құтты болсын! Ассалаумалейкум, үйде біреу бар ма екен? Армысыз анамат, алыстан ат терлетіп қайдан келе жатсыз? Өзіңдей сұлуда сүйкімді қарындасымды қалын сұрай деп көш ауылдан келіп тұрған жайым осы. Бейу деңіз, қандай бейіп тайыңыз бар, айта беріңіз. Сонау бір тойлап өзіңізді көруге ынтық болған едім, кездесудің жайы түсіп тұрғаны. Бәйгіден озып келген құнанкерім, жарасар құнанкерге құран дерім, көп айдың көрмегелі жүзі болды, жүрмісің аман есен бұран белім. Арымас алашолда қазанатым, көк өзен жасыл көлге малғынатын, көрмегелі көп айдың жүзі бопты, жүрмісің есен аман азаматым. Бітеді көл жағалай қоға қамыз, бітпейме бозбалаға қарағаныз, өз ара сыр алысып өлеңменен емес пе бір ғанибет болған таңыз. Қалада әсем егіп ақтақтайлы, үйірін жақсы айғырдың ат жақтайды. Мен сені елден естіп қазір көрдім, сыртыңыздан көрген ел көп мақтайды. Жүйрік ат ала сұрып тұр белдеуде, жақсы екен қалың қозы күйрелеуге. Ауылың жазда бірге, күзде бірге, ауылға жарамадың бір келуге. Жолығып осы тойда амандастың, келеме біздің жаққа қадам басқың, көзімнен көл бақадай ғайып болмай, міндетін атқара жүр замандастың.